Мәжіліс депутаты Аманжан Жамаловқа қатысты орталық сайлау комиссиясы тексеру жүргізеді. Тексеріс нәтижесі 24 қаңтарда белгілі болмақ. Тіркеуге келіп, қайтыс болған алматылық азамат туралы айтқан пікірі қоғамның жаппай наразылығын тудырған. Бірақ тексеруге депутат Жамаловтың иелігіндегі бір серіктестік пен Гауһар атты ломбард себеп болған. Жамаловтың атындағы серіктестік ұзақ уақыт мемлекетке салық төлемеген екен. Ал депутаттың ломбарды салық төлеуді кешіктірмеген. Алайда еліміздегі заң нормасы бойынша депутат меншігінде ешқандай мүлік болмауы керек. Тіркеуге келіп қайтыс болған азаматқа қатысты пікірінен кейін елдің наразылығын іліккен депутат артынша кешірім сұрап, марқұмның туыстарына көңіл айтты.